Я мемлекеттік рәміздер елмен бірге жасап келет. Тарихқа көз жүгіртек, уақыт талабына сай әнұран бірет ауысса, елтаңбаның да дизайны өзгерді. Әлбетте, мемлекеттің басты символдарын таңдаудың өзі оңайға соқпаған. Сонау 1992 жылы ту елтаңба және әнұранымызды таңдау үшін жоғары кеңес президиумы жұмыс тобын құрады. Сосын республикалық конкурс жарияланады. Рәміздер тарихы мен бүгінгі жайлы Шерхан Мұратбекұлының шолуы. 1992 жылы бір ғана тудың өзіне 600 адамнан 1000-нан аса нұсқа түскен, ал елтаңбаның 245 жобасы әнұранның 750 үлгісі байқауға қатысқан. Ал 2007 жылы 4 маусымда мемлекеттік рәміздер туралы конституциялық заң қабылданды. Мемлекеттік рәміздер Жамбыл облысында пайдалану мен қолдануы тұрақты деп айтсақ болады. Себебі біз облыс әкімдік жанындағы мемлекеттік рәміздер жөніндегі комиссиядан тыс бізде Тараз қаласы мен аудандарда да тұрақты дәл осында комиссиялар құрылған. Біздің облыс әкімдік жанындағы комиссиядан тыс оларда жылына тұрақты екі рет тергеу жұмыстарын жүргізіп, тура осы мәселені өздерінің комиссияларында да қарап өтеді. Тарихқа көз салсақ, сонау 1992 жылдың басында жоғары кеңестің төралқасы мемлекеттік символиканы дайындау бойынша жұмыс тобын құру туралы қаулы қабылдап, іске кіріскен. Осы құжатқа сәйкес арнайы шығармашылық комиссия құрылды. Ауқымды атқарылған жұмыстардан ғана барып, мемлекеттік рәміздер бекітілді. Ол 32 жыл бойы елдігіміздің басты белгісі болып келеді. Оқушыларға мемлекеттік рәміздердің аса маңызды екенін, оны құрмет мақтан тұту керектігін ұғындыру мақсатында, ой өрісін кеңейту мақсатында, менің елімнің рәміздері тақырымында үнемі әртүрлі жыл бойында іс-шаралар өткізіліп келеді. Оның бірі үн қағаздар таратылып, көрме ұйымдастырылып, суреттер байқауы өткізілсе, эссе шығармалар байқауы, тәрбие сағаттары, сынып сағаттары өткізіледі. Тараз қаласының орталығында тұрған ту тұғыры 2007 жылы салынған, ұзындығы 51 метр, ал жалпы көлеміне келетін болсақ, 6-12 метрді құрайды. Тарих толқынында уақыт талабына сай әнұран бір рет ауысты, оны халықта қолдады. Сонымен қатар 2018 жылдан бастап елтаңбаның дизайнына аздаған өзгерістер болды, ал қасиетті көк байрақ әлемдегі ең әдемі тудың бірі болып саналады. Шерхан Мұратбекұлы, Тілеуғабыл Саржан, Айқын Ақпарат.